Иран мен Сауд Арабиясы 5 жыл бұрын үзілген дипломатиялық қарым-қатынасты қалпына келтіру үшін құпия келіссөз өткізді. Бұл туралы неміс ақпарат құралдары хабарлайды. Мәліметке қарағанда, Тегеран мен Эриат өкілдерінің кездесуі сәуірдің 9 күні Ирак астанасында болған. Басқосуда Йемендегі хусит бүлікшілерінің Сауд Арабиясына шабуылы талқыланған. Бірақ тараптар келіссөзге байланысты ешқандай мәлімдеме жасаған жоқ. Айта кетейік, Сауд Арабиясы Иранмен дипломатиялық қарым-қатынасты 2016 жылы өзген. Оған Ирандағы осы елдің дипломатиялық өкілдіктеріне шабуыл түрткі болған еді.